Елімізде 2,5 мыңға жуық дәрі-дәрмек бағасы еркін айналымға жіберілуі мүмкін. Өйткені денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығымен бекітілген препараттардың шекті сомасы белгілі бір бағадан асып кетсе, дәрілік заттарды жеткізуге, оны саудалауға тыйым салынады. Қазір бәсекелестікті қорғау агенттігі министрлікпен бірге бұл мәселені пысықтап жатырмыз дейді. Ал қарапайым халық дәріханалардағы қазіргі бағаның өзі қалтамызды қағып барады деп жиі шағымданады. Дәрі-дәрмектің бағасы екесе қымбаттап кетті деген алматылықтар басымыз ауырып балтырмыз сыздаса да дәрігердің тағайындаған дәрілерін толық алмай өз бетімізше ептеп емделіп жүрміз дейді. Дәріханадағы өскен бағаны көріп ақ қан қысымыз көтеріліп шығады деген көпшілік тағы қымбаттаса қалтамыз мүлдем көтермейді деп отыр. Мен, например, дәрі алдым. Мен соның ғана тек қана жартысын ғана ала аламын. Почему мен түгелін төлей алмаймын? Ол маған өте қиын. Мен пенсиям 71 мың. Ал енді есептеңіз көріңіз. Бұрынғы мазның бағасы 3,5-3,600-дан қазір 4,5-5 мың болып кетіпті. Мен аламай қалдым уже. Басқа арзан не жағып жүрмін. Біздің өкімет ешқандай өндірмейді ғой, дәрі бізден шықпайды, бәрі шетелден келеді. Долларға байланысты. Доллар күннен күнге өсіп жатыр. Иә, Қазақстан импортқа тәуелді. Еліміздегі дәрілердің 88% шетелден келеді, тек 12% өнім өзімізде өндіріледі. Енді бағасы еркін айналымға жіберілуі мүмкін 2,5 мың препараттың құны қалай болатынын жауапты мекемелер кесіп айта алмайды. Бәсекелестікті қорғау агенттігі қазіргі қолданыстағы дәрілердің бағасы мемлекеттік реттеу механизмі арқылы жүргізілетіндіктен бұл фармацевтика нарығының дамуын тежеп отыр дейді. Оған қоса отандық өндірушілерге жаңа инновациялық дәрілерді енгізуге мүмкіндік бермейтінін айтады. Өйткені мемлекет бекіткен шекті мөлшерден қымбатқа түсетін дәрілерге сұраныс болса да, рұқсат болмаған соң дәріханаларға жеткізілмейді. Происходит искажение конкуренции на рынке оптовой и розничной реализации. Мемлекеттік реттеудің өз кемшіліктері бар. Нақтырақ айтсақ, бағаны қоюда ашықтық болмайды. Дәрілік заттар тізбегі азаяды. Қазір қайта реттеуге 3 кезең бойынша көшу талқыланып жатыр. Алдымен рецептсіз дәрі-дәрмектер, гомеопатиялық, диеталық қоспалар, дәрумендер бойынша қарастырылады. Олардың барлығы да биржадан тыс және еркін сатылымда. Екінші кезеңде рецепт бойынша дәрі-дәрмектер мен антибиотиктер. Одан кейін мемлекеттік реттеуде қалатындарды қоспағанда қалған препарат. Ал әзірге медициналық тегін көмектің және әлеуметтік сақтандырудың шеңберінде онкологиялық науқастар, арфандық аурулар, коронавирустық инфекцияларды емдеуге арналған дәрілер мемлекеттің реттеуінде қала береді. Айта кету керек, бүгінде елімізде 7,5 мыңға жуық дәрілік зат тіркелген. Қазір 7023 түрлі препараттың бағасы бекітіліпті. Ал тұрғындар дәрінің шекті бағасы туралы ақпаратты дәрі кезет мобильді қосымшасы арқылы біле алады. Алған дәріңіз бекітілген бағадан қымбат болса, тікелей фармацевтикалық бақылау комитетіне шағымдана аласыз. Егер мәртебелі Дидар Елеуов, Информ Бюро. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ Бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.